6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Бүгінгі ойының бапкері өзің болады сияқтысың. Қайда жүрсің? Осындай маңызды күн кешіккенің не? Кептелісте тұрып қалдым. Балалар іште ме? Иә. Кино сұхбат менде барам. Жігіттер, бүгін маңызды ойын. Барлығы өзіміздің қолымызда. Егер де допты қызғанып, пассыз ойнасақ, ұтылатынымыз айдан анық. Ерлан, ойынның соңында күлкіңді жинай алмай қалмашы. Көреміз. Айдос, көреміз. Бағана, пас шайлы әңгімен қайда кетті. Бермейсің ба маған, ашық тұрдың ғой. Мықты футболшы ақсыма шайын. Мен сендерге өте үлкен үміт артып отырмын. Қазір алаңға шығасыңдар да, нағыз футбол көрсетесіңдер. Түсінің берме? Иә! Құтты болсын! Жеңістерің. Құтты болсын. Ештеңе етпеген жолдастық кездесу ғой. Сонда да мақсат ағай тұятқа қалдырдық. Ендеттен жаттығуда қинайтын сияқты. Қинасын, жақсы болар еді. Архат аулада жоқ. Барлық жақты қарадың ба? Иә, қарадым. Қайда жүр екен? Ішім бір жамандықты сезіп тұр. Архат, не болды? Отылып жатырсың ғой. Ой, мына перне тақта ыңғайсыз екен. Ой, қойшы, Архат, бір рет болса сенер едің, жеті рет қатарынан ұтылып жатырсың ғой. Қайда жүрсің? Не қыласың? Мен сенің капитаның білдің ба? Бір қатарға тұрыңдар. Қазір екіге бөлініп футбол ойнаймыз. Бір екіге саныңдар. Бірінші. Сана аяқталды. Досан,
бассаңдар. Не мен сенің Мақсат ағайдың тусқаны екеніңді білмейді деп отсың ба? Және де Мақсат ағайға мені ойынға дайын емес деп айтқызған да сенсің. Айттым ой, Дәулеттің қолынан келмей бұндайыз. Досан не үшін істепті? Сол бая капитанды қаталас, басқа не? Мақсат, қысқасы, мына видео тарап кетіп, клубымыз ятқа қалып жүрмесін. Әрине. Сұмдық-сұмдық. Кеп кішкентай болып ап, ойлап таппайтындары жоқ. Айтпаш. Бұл видеоны қайдан таптың? Таптым ғой. Айтпайсың, е? Мақсат, мына шаруаны өзің шеш. Турнирдің алдында бізге артық шудың қажеті жоқ. Әрине. Қой, мен балаларға барайын. Сосын, жаттығудан кейін маған келіп кетші, турнир жайлы сөйлесейік. Жарайды. Денелерің қыздырды ма? Е, барлық жаттығуларды жасады. Қанша болды өнер жатқандарына? 15 минуттай болды. Жақсы. Е, тұрсат өсеңші, Дәулет, аяғыңды өсіп па? Дерсе, арқалай, сен дұң ойнамайсың. Нұралы, арғырай өзім. Сен бара бер, рахмет. Жарайды. Ағай, жаттығу аяқталды ма? Де, аяқталды. Жігіттер. Мен сендерге жігіттер деп тұрмын. Себебі сендер кішкентай бала емес, ер жеткен жігіт болдыңдар. Сондықтан менің қазір айтатын сөзімді мұқият тыңдап алыңдар. Өтірік айту, бір-біріңе дөрекілік көрсету, әсіресе жала жабу деген жігітке тән қасиет емес. Футбол деген сөзбен бірге бірлік, достық, ұйымшылдық деген сөзде бірге жүреді. Сендер бір-бірлеріңе тек қана командалас ретінде емес, аға бауыр ретінде қарасаңдар ғана біз үлкен жетістіктерге бірге жетеміз. Түсінді ме? Иә! Yeah! Ал команда капитаны бүгіннен бастап Дәулет. Айтайын дегенім. Ағай, мен капитан болайыншы. Мен оның капитан болған мен келіспейім. Ол оған лайық емес. Капитан болуым керек деген мәселені бүгіннен бастап қозғамайтын болыңдар. Себебі әр қайсың мен үшін бірдейсіңдер. Әр қайсыңның команда үшін қосып жатқан үлестерің зор. Сондықтан да бәрің бір үйдің баласындай болып, бірлікте жаттығу жасап, жеңіске жетуіміз керек. Түсінікті ғой? Иә! Жақсы, мен сендерге сенем. Жарайды, киімдерін ауыстырыңдар. Айтпақшы, Архат қайда? Неге келмей жүр? Оны білмеймін ағай, бірақ біліп келуге тырысамын ғой. Жарайды. Бара беріңдер. О, Мақсат, келдің ба? Мхм. Балалар қалай? Жақсы, олар киінетін бөлмеде.
алдымызда ойын келіп жатыр, жақсылап дайындалыңдар. Сосын, ойынға кешіп келуіңді қойш. Айдос, көлік кептесіне тұрып қалдым ол кезде. Ертерек шық. Бұл ойынды міндетті түрде ұтуымыз керек. Ойымдан ұтамыз. Саған бір қызықты айтайын ба? Турнирдегі бірінші қарсыласымыз Қыран футбол командасы. Қыран? Иә. Қыран футбол командасы. Бір ойын ойнадыңдар, тактикасын түсініп қалған шығарсыңдар. Иә. Отамыз, ойымды ма? Сендерге сендім онда. Ойыннан кейін қарап етпеп отырмайын. Балаларға да ескерте сал. Ал, балалар, сендерге жақсы жаңалығым бар. Қандай? Біздің алғаш қарсыласымыз Қыран командасы. Ағай, оның несі жақсы? Алдында ғана ұтылып қалдық қой? Иә, сол жолы сендер қарсыластарының қай жерлері осал екен, ойында өздерін қалай ұстайтын көріндер. Енді алдағы ойында, сол ойында қателік жібермей, ұтып шығасыңдар, жарай ма? Ағай, бұл топтық кезеңдегі алғаш қойын ба? Иә, егер де осы ойынды ұтсаңдар, топтық кезеңнен шығамыз. Мен сендердің жеңістеріңе сенем. Сондықтан жақсы ойнаңдар, жарай ма? Бүгінге осы киімдеріңді ауыстырыңдар, содан кейін бірден үйге қайтыңдар. Сосын үйге барғанда телефондарыңды ақтарып жатып алыңдар. Жарайды. Жақсы. Жігіттер, артық кеткен кезім болса, кешіріңдерші. Мен барлығын түсіндім. Қателіктерін біле түсіндім. Ренжімеңдерші. Жарайды, Досан. Қателігін түсінсең болыпты. Кешірдік. Досан, кешіріңді бізден емес. Дәулеттен сұраған жөн. Дәулеттен? Сен әзіліп тұрсың ба? Жоқ. Одан не үшін сұрауым керек екен? Капитандығым тартып алған үшін бе? Олардың барлығы біз шеттетіп жүр. Қателесесің, Досан. Қысқасы, жігіттер, ертең командадан үшеумізді кетіп қалайық. Мен бұндай адамдардың арасында ойнағым келмейді. Досан, біз сені түсіндім ә десек. Рахмет, бірақ ұсынысынан бас тартамыз. Ой, сендерден пайда жоқ. Дәулет, сен мен әңгіме барады. Я айта бер, тыңдап тұрым. Бірақ капитандық жайында болса, ол шешімді қабылдаған Мақсат ағай, ол жерде менің ешқандай қатысым жоқ. Жоқ, Дәулет, сенен кешірім сұрайын дегенбіз. Не үшін? Саған жала жапқанымыз үшін. Сендердің бұл жерде ешқандай қатысыстарың жоқ. Барлығын ойлап тапқан анау Досан ғой. Онда досыз а? Досыз. Анашым, мен келдім. Ой, балам, келіп қалдың ба? Ой, бая, бұтама, терлеп кеттің ғой. Енді жаттығудан шыға салып, сізге қарай жүгірдім. Отырып, деміңді албаш. Балам, жаттығын қалай болды? Жақсы, екі командаға бөлініп, футбол ойнадық. Мен бір гол соқтым. Жарайсың, балам. Ағаларың сияқты мықты футболшы боласың.
Ағаларым? Иә, қазақ футболындағы ағаларымды айтам. Ой, кезінде олардың командасына қарсы тұратын команда болмайтын. Ойынға бір апта қалғанда бүкіл билеттер сатылып кететін. Ана стадионға сыймай қалған жанкүйерлер бар ғой, солар ойынды сыртта тұрып тамашалайтын. Сонда сіздер бұл салынған салынбағанын қайдан білетінсіздер? Сен де қызықсың, балам. Енді гол соғылған кезде жанкүйерлер гол деп гуілдетеді ғой. Сол кезде біз сыртта тұрып голдың соғылғанын бірден білетінбіз. Мә, қызық болыпты ғой, иә. Иә, балам, қызық болатын. Мен сол кезде жиі айтатынмын. Егер менің ұлым болса, мықты футболшы болады деп. Боламын, апа. Арманыңызды міндетті түрде орындаймын. Ақылдым сол менің. Дәулет қалай жағдай? Ертең сендердің сабақтарың нешеде бітеді? Онда ертең өзің, Аян, Айбек, Жарас төртеуің сағат 12:30-да алаңды күтем. Балалар өзің айта сал, жарай ма? Сосын әлгі Архат не болыпты? Не үшін жаттығуға келмей жүр? Жәрейді онда, ертең кешікпей келіңдер күтем. Анашым. Ой. Мен келдім. Сабақ қайда? Бүгін қысқартылған күн болды. Сөйтіп сабақтан шыға салып, сізге қарай жүгірдім. Шынымды айтып тұрсың ба? Сабақтан қашып кетпедің бе әйтеуір? Жоқ, анашым, сізге өтірік айтпаймын ғой. Құлыным сол. Мен ойлап келген екен ғой. Бірақ бүгін сенің көмегің керек емес. Жарайды, анашым, мен сізге бүгін кеш келетінімді айтайын дегем. А, айтпақшы, бүгін сенде ойын емес пе? Иә. Yeah. Мынау саған. Рахмет, анашым. Балам, абайлап ойнаш, бір жерінде жарақаттап алма. Ой, анашым, мына қалқанды киіп ойнасам, еш жеріме де зақым тимейді. Құлыным сол, игілігіңе ие ғой. Өскен кезде осыған жұмсаған ақшаңызды 100 есе қылып қайтарып беремін. Ой, балам ау, алдымен өзің аман жүрші, маған керегі сол ғана. О, балалар, қалайсыңдар? Жақсы, ағай, өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Кеше үйге ерте барып, ерте жатып, ұйқыларың қанды ма? Иә, ағай. Дұрыс. Ендеше уақыт аз, бірден бастайын. Білесіңдер, бүгін қарсыластарың дөрек ойнайды. Итереді, тіпті аяқтан тебуі мүмкін. Ол деген сөз ойында міндетті түрде айып доп болады. Сол айып добының басқаша бір әдісін үйретемін. Кірсеге? Доптың қасында Айбек пен Аян қалыңдар, Жарас сен мында. Дәулет, сен ар жаққа барып тұр. Айбекке қарама қарсы тұр. Қазір, Аян, сен айып добын орындайтын адам сияқты болып, бірақ допты теппей жанынан өтіп кетесің. Сол мезетте Айбек сен Дәулетке бас бересің. Түсінікті ғой, сен теппейсің, сен бас бересің. Дәулет, сен бірден қақпаға соққы бағыттайсың. Тоспайын ба допты? Жоқ, тоспайсың, бірден бағыттайсың. Міне, ыңғайланып тұр, тебуге ыңғайлы тұр. Жарай ма? Иә. Түсіндіңдер ме? Жарас, сен қабырғада тұрған қарсыластарыңды Дәулетке қарай жібермей жауып тұрасың. Ал көрейік, ә?
Жақсы, тағы да. Аян, сен доп теппейтін білдіртпе. Айыбдоуын орындайды адам сияқты кел. Дәре ма? Дәре шыла? Өлет, қақпаға, қақпаға, тура бағытта. Тағы да. Жақсы. Жақсы. Мені осы ұмытпаңдар. Дәре ма? Ортаға келіңдер. Бірге. Мынау бүгінгі ойыншылардың тізімі, осылардың баршасында хабарласып, тез-тез жина. Дәре ма? Ағай, мына тізімде Архатта жүр ғой? Иә. Оны біз түгілі бүкіл мектебі жабылып іздеп жатыр. Ал сен тап. Өткен жылы мен саған табыстадым ғой. Тап, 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 керек Архат. Бар. Қаламыз біз. Айбек. Аян, қалыңдар. Қайталаймыз. Мен Дәулеттің орнына. Аха. Жақсы. Көшеде жұмыстарымен жүрген, не болып қалды? Сен қоңырауларың келмеді, маған хабарлама жібермейсің бе? Сен айт, қазы барам. Қалай болып жатыр, Дәулет? Жақсы ағай, бірақ сәл қиындау екен. Ештең етпейді, осылай-осылай үйреніп кетесіңдер. Балалар, егер де сендер мен айтқан тапсырманы дұрыстап орындап, осындай әдістерді тыңғылықты істейтін болсаңдар, аздаған уақыт өте келе сендер де айып добын орындаудың хас шебері боласыңдар. Ағай, бұл тактиканы сіз ойлап таптыңыз ба? Қызық екен. Жоқ, Айбек. Оны маған бапкерім үйреткен. Енді оны мен сендерге үйретіп жатырмын. Жарайды, бүгінгі осыда жетеді. Кенетін бөлмеге бара беріңдер. Ағай, кішкене дайындала тұрсақ бола ма? Жоқ, Дәулет. Алда ойым бар, шаршап қаласыңдар. Айтпақшы, Архат қайда? Ол қазір келеді. Жақсы болды. Себебі қарсыластарының ондай қабырғасын Жарас пен Архаттан басқа ешкім ұстай алмайды. Бара беріңдер, жарайды. Балалар, бүгін көбінесе біз шабуыл ойнаймыз. Өткен жылы қарсыласты көрдіңдер қалай ойнайтын, иә? Пас. Тез-тез паспен ойнаймыз. Бол, отыр. Сенмен сосын сөйлесем. Бүгін шабуылда Дәулет, Диар екеуің ойнайсыңдар. Екеуің алаңда жүрген кезде бір-бірлеріңді қарамай ақ көрулерің керек. Допталасыңдар, бірден пас бересің. Доп сенде ма, Диар сен бірден ашыл. Жарай ма? Сосын дауыспен ашық екендерін білдіріп отырыңдар. Дәулет, допталған уақытта бірден қақпаға соққы бағыттай бер. Бірақ қатты деп. Дияр, сен керісінше допталғаннан кейін олардың қорғаушыларын алдап өтіп бірақ бағытта соққыны. Жарайды ма? Түсінікті ғой? Иә. Айбек, сен бүгін орталық шабуылды ойнайсың. Сенің мақсатың қорғаныста қалған допты ары қарай шабуылға жеткізуің.
Жарай ма? Жылдам қимылда. Арқа, Жарас, бүгін қорғаныс екеуіңде. Өткен жылы қарсылас көрдіңдер қалауын. Олар тез қимылдайды. Ойлануға уақыт аз. Допталасыңдар бірден ортада жүрген Айбекке, болмаса ары қарай шабуыл шетінде жүрген Диар мен Дәулетке допты жеткізесіңдер. Қарсыластан көз жазып қалмаңдар. Олар шалт қимылдайды. Өткенде көрдіңдер ғой. Ойында барын салыңдар, қорықпаңдар ешқашан. Егер де алдап жүрген балалар жабық болатын болса, артта жүрген Ниязбен ойнаңдар. Бірақ тез қимылдаңдар, шешім тез қабылдаңдар. Түсінікті ғой? Нияз, бүгін сен алғашқы ойының. Өткен жылы ойын сырттан бақыладың. Қарсыластар өте жылдам. Олардың тек қана қорғаныс емес, шабуылы өте мықты. Сондықтан да қақпадан шығарда тез шешім алды. Қорықпа, біз саған сенеміз. Жарай ма? Балалар, ең бастысы алаңда бір-бірлерін түсініп ойнау керек. Егер де олардан бір адам шабуылға шықса, біздің қорғаушылардың бар шаңы сол жаққа емес, біреуін ғана барыңдар, қалғандарын басқа ойыншылар жабасыңдар. Жарай ма? Қорықпаңдар, тағы да айтамын, футбол бұл баспен ойнайтын ойын, және де паспен. Ал, Ерлан, тағы да қош келдіңдер. Қош көрдік, тағы да. Жеңісті алып кетуге келдік. Онда бірден қайта берсеңдер болады. Жеңісті бермейміз. Күлкімді келтірмеш, Айдос. Алдыңғы жолда дәл осындай сенімді болғансың. Мықты болсыңдар, сол кезде неге жеңбедіңдер? Ол кезде қонақтардан ұят болмасын деп жеңісті бердік. Ал осы жолы қонақтарды жеңіссіз қайтаруға тура келіп тұр. Ұят болмасын деп. Айдос, Айдос. Бірақ ойыннан кейін ұяттан жерге кіріп кете жаздағанды ұмытқан жоқ шығарсың. Тағы да сондай болып жүрмесін. Одан қалса менің командамның жеңіске жететін өзіңнің ішіңде сезіп тұр ғой. Бұл жолы біз сендерді аямаймыз, байқа. Көрейік, байқап. Киім ауыстыратын бөлменің қайда екенін білесіңдер. Білеміз. Досан? Саламатсыз ба, ағай. Сен істеп жүрсің? Мен осы команданың жаңа ойыншысымын. Онымен қоса капитаны. Сендер де мықты ойыншыларды бағаламайды дейді ғой. Сондықтан да өзіме алып алдым. Болды, кеттік. Нұралы! Ау! Мұнда кел! Е? Мұны қалай түсінсе болады? Нені? Досан, қарсылас командада не істеп жүр? Біздің командадан шығып кеткеннен кейін футбол тастап кетпейін деп кіріп алғаны ғой. Балалар, көп нәрсе етпеймін. Алдында ұтылып қалдық. Бүгін қалай болса да біз ұтуымыз керек. Не істеу керек екенін білесіңдер. Жарай ма? Иә. Кеттік. Жігіттер. Мұнда бауырсаққа теспеңдер, оны өзім жейм. Oh,
жерде не істеп жүрсің? Мен отадың командада ойнайм. Не болды? Басталмай жатып, отылып жатсың ғой. Болсақ, сен жеп жатыр ғой. Жарайсыңдар балалар, бірінші таймда өте жақсы ойнадыңдар. Енді пасты көбейту керек. Қарсыласты барынша шаршатып, түк мүмкіндік бермеңдер, жарай ма? Аян, қазір екінші таймда Диярдың орнына шығасың. Жарай. Көпшіден етпейм, алаңға шығыңдарда мақсаттың балалары қандай екен көрсетіңдер. Кеттік алаңға. Диар, сен неге тұрсың? Ағай. Неге сіз мен алып тастадыңыз? Әлде мен бірінші тайым нашар ойнадым ба? Бапкер! Мен неге ауыстырып тастадыңыз? Мен не бірінші тайым нашар ойнадым ба? Сен өзіңді нашар ойнағанна кейін ауыстырып та ойлайсың ба? Жаттықтырушы кейде өз тактикасын іске асыру үшін шабуылшының орнына алаңға қорғаушыны шығаратын кездер болады. Сосын тағы есіңде болсын. Қосалқы құрамда тек қана осал ойыншы отырады деген ойдан аулақ бол. Есінде болсын. Қосал құрамда тек қана нашар ойнайтын ойыншы отырмайды. Кейде тактиканы өзгерту үшін алаңда ойнап жүрген ең жақсы ойыншылардың бірін алып тастау керек болады. Майымдама, сен мақтысың. Жарай ма? Иә. Thank you.
өздерің берілесіңдер ме, әлде тағы да масқараларың шығарайық па? Анау менің балам ғой. Дәрігер, дәрігер. Айыпты. Асықпаңдар, Дәулет, асықпай! Шарас, дайындал! Әкерге рахмет айтып, Айнаштың әкесі кетін айтым көрік. Жоқ, әке керек емес. Неге? Айнаш әдемі гол салды о. Жоқ, әке кейін айтарсыз кете берекші. Ят болатын болды ау, Сен қашаңғы өзіңнің қыз бала екенін жасырып жүре бересің. Егер Мақсат ағай мен қыз бала екенін біліп қойса, командадан шығарып жібереді. Елімізге шетелден спорт агенттері келеді деп күтілуде. Біздің клубтан балалар таңдап жатса, ол сағанда және біздің клубқа да үлкен абыройды өлейін. Бәрі қайда? Бүгін тағы да кешік бөле ме? Ол балаға қанша айтуға болады кешікпеген деп? Айтпақшы, сенің атың кім? Менің атым Жар. Сенің атың кім? Менің атым Нұрай. Танысқаныма қуаныштым. Әжі қабет. Егер де алдағы келе жатқан ойында сендер жаман нәтиже көрсететін болсаңдар, жаттығуды одан да қиындатам. Түсінді ме? Иә. Мақсат ағай саған ата-ананың нөмірін жазсын деп жатыр. Ата-ананың? Иә. Енді не істейміз?